Ассалаумағалейкум. Армысыздар, Жетсу арнасының көрермендері. Эфирде Зерде интеллектуалды ток-шоуы. Қадырлы көрермен, жобаның басты мақсаты облысымыздағы дарынды балалардың болашаққа деген жолын ашу. Мұнда жүлде қоры 3,5 миллион теңге. Айта кетейік, демеушісі Алматы облыс әкімі. Бірінші орын алған оқушы 2 миллион, екінші орынға 1 миллион, үшінші орын алған оқушымызға 500 мың теңге сыйлық бар. Құрметті оқушылар, қош келдіңіздер. Алдымен сіздерді таныстыра кетейін, рұқсат болса. Абылханов Мәди, Көксу ауданы, Құндақбаева атындағы нөмір бірінші орта мектептен келіп отыр. Асенбаева Аяжан, Қаратал ауданы, Кәлпе орта мектебі. Рахметқызы Аружан, Көксу ауданы, Алдабергенов атындағы орта мектептен келді. Және де Берікқызы Дина, Талдықорған қаласы нөмір бесінші мектеп. Қадырлы көрермен, құрметті оқушылар, айта кетейін, негізі бүгінгі сайысқа ереже бойынша 6 оқушы қатысу керек болған. Бірақ 2 оқушы өз еріктерімен сайыстан бас тартты. Ал сіздерге үлкен сәттілік тілеймін. Енді 4 мінбер тұр, өздеріңіз көріп тұрғандай студияда. Қайсына сіздер жайғасасыздар, қай мінбер бұйырат, оны қазір мына қара тастың ішіндегі, қара қаптың ішіндегі тастар арқылы білеміз. Рұқсат болса, Мәди өзіңмен бастайық. Ал сәттілік. Номері 1. Номері 4. Номер 3. Номер 2. Бірінші кезең – бәйге. Бәйгенің ережесін өте жақсы білесіздер, іріктеу кезеңінде болдық. Ешқандай өзгеріс жоқ, 1 минут уақыт беріледі, менің қолымда 15 сұрақ бар. Енді бұл жерде сіздердің жылдамдықта сыналады десем, артық айтпайым, дұрыс қой. Бірінші мінберде Мәди жайғасты, дайымыз ба? Дайымыз. Ал сәттілік. Жұрнақтың неше түрі бар? Келесі. Біржақып Дулатовтың юморлық, сатиралық қырларын танытатын өлең қалай аталады? Келесі. Орынбор қаласы қай жыл салынды? 1735. 43 жыл екен. Барлық бұрышы тік болып келетін параллелограмм. Келесі. Эктодерма дегеніміз не? Келесі. Құрамында ауа ең көп кездесетін атмосфера қабығы. Келесі. Қозғалыстың шапшандығын сипаттайтын векторлық шама. Жылдамдық. Дұрыс. Тотықсыздандырғыш қасиетке ие. Келесі. Қышқылдарды. Жалғау дегеніміз не? Келесі. Түрік шахнамасы деген атқа ие болған кітап? Келесі. Кенесары Қасымұлы бастаған көтеріліс Қазақстанның қай өңірін қамтыды? Бүткіл жерді, бүткіл Қазақстанды. Немесе, орта жүз бен бүткіл Қазақстан аумағы. Орта жүз, немесе, ұлы жүз аумақтарын бүткіл Қазақстан деп алға болады. Жақсы, 300-ді бірдей қамтыған. 300-ді бүткіл Қазақстанды. Мәди, 1 минут уақыт берілді. Мен сізге 11 сұрақ қойып үлгердім, соның біреуіне дұрыс жауап беріңіз. Жалғастырайық. Кезек Дина сізде. Дайымыз ба? Дайын. Ал сәттілік. Төбесі көкке жету тұрақты тіркесінің мағынасын көрсетіңіз. Қуану. Дұрыс. Қалың мал романының кім жазды? Спандияр Көбеев. Дұрыс. Кенесары көтерілісіне қатысқан сұлтан, би, старшындар саны? 80-ге жуық. Дұрыс айтасың. 0,1 килограмм неше граммға тең? 1 грамм. Дұрыс айтасыз. Мәдени өсімдіктердің шығу орталығын зерттеген ғалым? Вавилов. Дұрыс. Жан жағынан сумен қоршалған құрлықтың кішкентай бөлігі не деп аталады? Оазис. Арал. Белгілі бір бетке түсетін күш әрекеттің нәтижесін сипаттайтын шама? Келесі. Шайнектегі карбонатты қақты жоюға қолданылатын зиянсыз зат? Сода. Лимон қышқылы. Тұрлаулы мүшелерден ғана тұратын сөйлем? Жалан. Дұрыс айтасыз. Пейзаж терминінің мағынасы? Табиғат. Қабылдасақ болады. Көтеріліс барысында Кенесарға одақ жасауды ұсынған хан? Рүстем Сыпатай. Келесі. Қоқан хан екен. 1 минут уақыт. Дина, сізге де 11 сұрақ қойып үлгердік. Жетеуіне дұрыс жауап беріңіз. Жарайсыз. Сайысты жалғастырамыз. Кезек Аружан сізде. Дайындық қалай? Жақсы. Ал сәттілік. Бірыңғай мүшелермен тұлғалас болып, ортақ қызмет атқаратын сөз?
Одағай сөз. Жалпылаушы сөз. Абайдың Семей кітапханасында танысқан орыс досының аты. Келесі. Кенесары билер сотын жойып, оның орнына не енгізді? Реформа. Хандық сотты. Қарапайым арифметикалық амалдарға не жатады? Қосу, көбейту, алу, азайту. Қабылдаймыз. Туберкулез ауруын тудыратын бактерияларды анықтаған ғалым. Келесі. Суы толық алмасу үшін ең көп уақытты қажет ететін гидросфераның бөлігінің атаңыз. Келесі. Атомдағы теріс зарядталған бөлшек. Электрон. Дұрыс. Темір атомының ядросындағы протондар саны. 6. 26. 80 сөзі қандай сөздердің кірігуінен жасалған? 8 сөзінің кірігуінен. Қалай, соң жауап? 8 және... 8 және... Ен сөзінен. Келесі. 8 және 10. 10. Аружан, 1 минут уақыт. 9 сұрақ қойып үлгердік. Екеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Бүгінгі сайысқа нүкте қояды. 4-ші мінберде орын аласты. Аяжан есімді оқушымыз. Аяжан дайынбыз ба? Иә. Yeah. Сәттілік болсын. Тұрлаулы және тұрлаусыз мүшелерден құралған сөйлем. Жай сөйлем. Жайылма сөйлем. Қазақ әдебиетінде сырбаз, сұлу әйелдер галереясын жасаған қаламгер. Келесі. 1864 жылы көктемде Ресей үкіметі басып алған бекініс. Қапал бекінісі. Түркістан. Қай ширекте барлық тригонометриялық функциялардың таңбалары оң болады? Келесі. Күрделі гүлділер тұқымдасына жататын майлы өсімдік. Жаңғақ. Күнбағыс. Құм тастан түзілген метаморфтық тау жынысы. Гранит. Кварцит. Магнит индукциясының өлшем бірлігі не деп аталады? Келесі. Табиғатта оттектен кейінгі ең жиі кездесетін элемент. Азот. Кремний. Жай бөлшек пен ондық бөлшек қандай сан есімдерге жатады? Келесі. Бөлшектік сан есімдер. Қамарды зорлық пен тоқалдыққа алған кейіпкердің аты? Келесі. Нұрым. Аяжан, 1 минут уақыт берілді, 10 сұрақ қойдық. Өкінішке орай сізден дұрыс жауап болмады. Дегенмен сайыс әлі алда, сол себепті де мүмкіндік баршылық баршаңызда. Екінші кезеңге келдік. Бұл бізде аламан. Аламанның ережесі сіздерге ортақ. 30 сұрақ қоям. Тетікті басып барып жауап береміз. Егер жауап дұрыс болмаған жағдайда, мен қарсыластар деп айтам, сол кезде қарсыластарға бір ғана мүмкіндік беріледі. Түсінікті ғой? Олай болса, сізге сәт. Қазақ сөздерінде жіңішке дыбысты сөзде ғана келетін дауыссыздар. Дина? Ка және гарпы. Қабылдаймыз дұрыс. Абайдың пайымдауынша, адамды не аздырады? Дина? Жұмыссыздық, қанағатсыздық. Тоқ тұрып айта ғой? Тоқтық. Тоқтық, жұмыссыздық және? Мақтаншақтық. Дұрыс қабылдасақ болады, тамағы тоқтық, жұмысы жоқтық, аздырар адам баласын деген екен. Жалғастырайық. Ұйғырлар мен дүнгендердің Қазақстанға қоныс аудару себебі. Аяжан? Оларға шапқыншылық жасады, сол себептен олар Жетісу жеріне қоныс аударды. Кім шапқыншылық жасады? Қытайлар. Дұрыс, Цин үкіметі. Қабылдаймыз. Жазықтықтағы фигуралардың ерекшелігін зерттейтін геометрияның бөлімі. Дина? Планиметрия. Дұрыс, қабылдаймыз. Жарықты еркін өткізетін ақ қабықшаның алдындағы бөлігі. Аяжан? Қасан қабық. Дұрыс, қасан. Қабылдаймыз. Жел пайда болуының басты себептерін атаңыз. Мәди? Ауа масталарына пайдаланады. Яғни, өз сөзімен еркін айтсаң, дұрыстап түсінікті болу үшін бізге де, көрермендерге де. Атлант мұхитынан да ауа масалар бір-бірімен неткен кезде. Неткен кезде? Мен түсіндіре алмаймын. Қарсыластар. Аяжан? Ауаның горизонталь бағытта орын ауысуы содан жер пайда болады.
яғни атмосфераның қысымы ғой. Дұрыс қабылдасақ болады. Электр тоғының кернеуін потенциалдар айырмасын анықтайтын халықаралық өлшем. Дина? Потенциалдар айырым формуласын айту керек пе? Жоқ, жоқ, атауын айтасыз. Ай, потенциалдардың вольт. Дұрыс, қабылдаймыз, вольт. Қышқыл ерітінділерінде түсін өзгертетін заттар қалай аталады? Дина? Индикаторлар. Дұрыс. Етістіктердің салт сабақты болып бөлінуі неге байланысты? Дина? Жұрнақтарына байланысты. Жұрнақтарына? Қарсыластар. Етістіктердің салт сабақты болып бөлінуі. Аружан? Септікке байланысты. Қандай септікке? Қай септікке? Табыс септігіне байланысты. Дұрыс, қабылдаймыз. Табыс септігіне байланысты. Енді құрметті оқушылар, біз фото сұраққа келдік, яғни 10-шы сұрақ. Бұл жерде енді экран арқылы таныс бейне болса, тетікті басып барып жауап береміз. Бұл жерде де қарсыластарға бір мүмкіндік беріледі. Назар аударайық. Мәди? Түркістандағы Айша Бибі кесесі ме? Айша Бибі? Иә. Қарсылас. Аяжан? Қожа Ахмет Ясауи кесесі. Үшінші оқушыға Дина өкінішке қарай мүмкіндік жоқ, бізде ережені білесіз, иә? Қожа Ахмет Ясауи кесесі бұл үлкен ғой. Бұл Жошы хан кесесі екен, құрметті оқушылар. Ахмет Байтұрсынұлы ер сайын жинағын кімге арнаған? Ахмет Байтұрсынұлы ер сайын жинағын кімге арнаған? Аяжан? Тәуекел ханға ма? Қарсыластар? Дина? Баласыны? Григорий Патаниге арнаған екен. 19-шы ғасырдың аяғында өз еркімен өндіріс орындарын тастап кеткен жұмысшыларға қолданылатын жаза. Дина? Шай абақтыға жабу. Дұрыс, бәрекелді. Логарифм ұғымын ғылымға енгізген математик. Дина? Неппер. Дұрыс, Джон Неппер. Қан аздықтың себебі? Мәди? Анемия. Яғни, қабылдауға болады. Дұрыс айтасыз, электроциттер мен гемоглобиннің жетіспеушілігінен. Дұрыс. Жердің құрылысын айқындайтын басты қабаттардың саны. Мәди? Ядро, одан кейін, сой ядроның беті мантия. Мантиядан кейін кішкі сулар болады, одан кейін литосфера кетеді. Жалпы айтқанда саны керек. Қанша ол? Төртеу ма? Қарсыластар. Бесеу. Үшеу екен, құрметті оқушылар. Жалғастырайық. Суда жақсы еритін негіздер. Жақсы еритін негіздер. Аружан? Тұздар. Тұздар? Қарсылас. Дина? Азот. Сілті. Бір-бірінен белгілі бір қашықтықта орналасқан өткізгіштердің шағын кесіндісі бойымен өтетін екі тоқтың өз ара механикалық әсерлесу заңы қалай аталады? Дина? Ампер күші. Ампер заңы. Қабылдасақ болады. Қыстырма сөзден кейін қойылатын тыныс белгі? Дина? Бүтір. Дұрыс. Адамның екі көзі, екі құлағы болғанда тілі неге біреу ақ? Мәселе мынада ғой. Жалғыз тіл ләм дегенше, екі сөз көріп, екі құлақ тыңдап алу тиіс. Расул Ғамзатовтың қай шығармасынан алынған? Менің бір сұрағым бар еді өзімнің жеке қосымша. Расул Ғамзатов деген танисыздар ма? Жауап бар ма? Менің Дағыстаным дейді. Жалғастырайық. Бізде енді 20-шы бұл аудио сұрақ. Таныс үн болса, фото сұраққа ұқсас, тетікті басып бар, жауап береміз бірден, қарсыластарға бір мүмкіндік бар. Қарағым, айна байым, асық суған, сұрда кең ақым.
Рахмет. Жауап бар ма? Дина? Жай болса, маңмаңгер. Тұрсыңыз. Маңмаңгер дейсіз ба? Жай болса, тауып тұрсыз, бірақ әні? Алқа дейшіңіз. Әнінің атауын білмейсіз бе? Қарсыластарда жауап бар ма? Егер қарсыластарда жауап нақты болмаса, қабылдауға болады. Себебі автор табылып тұр. Жайыл мұса? Бірақ қарсыластар болуы мүмкін. Толықтай жауап беретін. Әніне дейін айтып. Жауап бар ма қарсыластар? Ақсиса дейсіз бе? Ақсиса дейсіз бе? Жоқ. Олай болса, Дина, қабылдаймыз. Жаяу Мұсаның «Гауқар қыз» деген ән екен. 1891 жылы ережеге сай құрылған жергілікті мұсылман тұрғындарының ісін қарайтын төменгі сот болды. Халық соты. Халық соттары, иә, дұрыс. Үш бұрыштың төбесін қарсы жатқан қабырғалардың ортасымен. Аяжан? Медиана. Медиана, бәрекелді. Бақалар мен бунақ денелілер ылғалды топырақтан пайда болады деп жазған ғалым дейді. Аяжан? Ламарк. Қарсыластар? Кім жазуы мүмкін? Да. Айтса болады ма? Айта ба қандай? Дарвин. Қарсыластар? Жауап бар ма? Аристотель. Жалғастырайық. Атмосфералық жауын шашындардың мөлшері немен өлшенеді? Дина? Миллиметр сынап бағанасы ма? Дұрыс, қабылдаймыз. Таңдап алған санақ жүйесінде күштер әсер еткен дененің барлық нүктелері тыныштықта болуы не деп аталады? Мәди? Санақ денесі. Санақ денесі? Қарсыластар? Таңдап алған санақ жүйесінде күштер әсер еткен дененің барлық нүктелері тыныштықта болу не деп аталады? Аяжан? Тыныштық күйі. Дененің тыныштық күйі. Механикалық тепе-теңдік күйі екен. Цельсий шкаласы бойынша 0 градусқа тең температура. Мәди? 273 Кельвин. 273 Кельвин. Қарсыласты? Дина? Мұздың еру деңгейі, температурасы. Бәрекелді, енді қабылдасақ болады. Мұздың еру немесе қатуы. Сөздердің ілік септікпен тәуелдік жалғау арқылы байланысуы. Сөздердің ілік септікпен тәуелдік жалғау арқылы байланысуы. Қандай су? Аяжан? Матасу. Матасу. Жалғастырамыз. Қазақ мешел болып қалам демесең, тағылымыңды түзе, бесігіңді түзе. Оны түзейін десең, әйелдің халін түзе деген пікірдің авторы кім? Дина? Абай Құнанбай. Қарсыласы? Жауап бар ма? Мұхтар Әуезов. 1891 жыл, 25 наурыздағы ереже бойынша құрылған дала генерал губернаторлығына кірген облыста. Мәди? Сұрақты басын оқыр жерін, шықтың алып. 1891 жыл, 25 наурыздағы ереже бойынша құрылған дала генерал губернаторлығына кірген облыста. Бүткіл нәріп жол керек бе, ағал емінен? Өзі көп емес ол, бүткілі деп айтатындай нәрсе емес. Тогда Түркістанға, Сырдария, Ферғана, Семей. Қарсыласты. Дина? Ақмола, Семей, Жетісу. Бәрекелді, Ақмола, Семей, Жетісу. Екінші кезеңнің соңғы сұрағы. Бактерия жасушасының құрылысы. Аяжан? Оны сыртын нәруіз қабаты қаптайды. Ішінде ядролары болады. Денешіктері болады.
бактерия жасушаларына не кірет құрылысына? Нәрвіз қабат қаптайды оны. Нелер? Енді... Қарсыластыр. Үш са, олды. Дина? Эктодерма, энтодерма, мезодерма. Жоқ, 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 жоқ. Бактерия жасушасының құрылысы. Қабықша, цитоплазма, ядрозаты. Жақсы құрметті оқушылар, екі кезеңді артқа тастадық. Алда әлі екі сайыс бар. Жалғастырамыз алдымен ұпай сандары. Үшінші кезеңге келдік, құрметті оқушылар, жорға. Енді жорғада бір шаңдатайық. Екі кезеңді қосқанда, Дина, сіз 21 ұпай жинадыңыз, сол себепті де бірінші болып ұяшық таңдайсыз. Бұл сайыстың ережесін жақсы білесіздер. 5 сұрақ, ойлануға 1 минут уақыт. Бір дұрыс жауапқа 2 ұпай. Қай ұяшық? Үшінші ұяшық. Көрейік үшінші ұяшықты. Сөздердің байланысуын, сөйлемдерді зерттейтін грамматика саласы. Алғашқы саны 1934 жылы жарық көрген Қазақ әдебиеті газетінің бірінші редакторы. 1747 жылы Нәдір Шах өлгеннен кейін Хиуа тағына отырған хан. Координаталар жүйесін алғаш енгізген француз математигі Ньютонның бірінші заңы қалай аталады? 1 минут уақыт сізге. Егер дайынмын десеңіз, уақытқа қарамай жауап бере беруге болады. Башаларыңызға қатысты. Рұқсат. Сөздердің байланысуын, сөйлемдерді зерттейтін грамматика саласы, синтаксис. Алғашқы саны 1934 жылы жарық көрген Қазақ әдебиеті газетінің бірінші редакторы Бейімбет Майлин. 1747 жылы Нәдір Шах өлгеннен кейін Хиуа тағына отырған хан қайып. Координаттар жүйесін алғаш рет енгізген француз математигі Рене Декарт. Ньютон бірінші заңы қалай аталады? Денеге әсер етуші күштердің қосындысы, дене тепе-теңдік тыныштық күйде болған кезде денеге әсер етуші күштердің барлық қосындысы нөлге тең. Қандай нақтырақ айтсаң ол? Қандай заң? Сумма F тең 0 деген формуламен анықталады. Формуласы немес? Бірінші заңы қалай аталады? Қандай заң? Ньютонның бірінші заңы қалай аталады? Бізге атау керек. Механикалық тепе-теңдік. 5 сұрақ. Сіздің қоржында үшінші кезеңде 8 ұпай, себебі 4-еуіне дұрыс жауап бердіңіз. Жарайсыз. Ньютонның бірінші заңы қалай аталады? Инерция заңы. Жақсы, сайысты жалғастырамыз. Келесі болып бізде ұяшық таңдайды. Екі кезеңді қосқанда 5 ұпай жинады. Аяжан, қай ұяшық? Бесінші ұяшық. Көрейік бесінші ұяшықты. Дыбыс жүйесін зерттейтін тіл білімінің саласы. Бауыржан Момышұлына Кеңес одағының батыр атағы қай жылы берілді? Түзу сызықты бір қалыпты қозғалыс дегеніміз не? Бұта болып өсетін ашық тұқымды өсімдік, амперненің өлшем бірлігі. 1 минут уақыт сізге де. Thank you.
Жақсы. Дыбас жүйесін зерттейтін тіл білімі саласы – лексика. Бауыржан Момышұлының кеңес одағының батыры атағы қай жылы берілді? 94-ші жылы. Түзу сызықты бір қалыпты қозғалыс дегеніміз – жылдамдық. Бұта болып өсетін ашып тұқымды өсімдік ол итмұрын, жаңа таңқурай, яғни раушан гүлдер тұқымдасы. Ал ампернен өлшем бірлігі ол күштің өлшем бірлігі. Қандай күштің? Ауырлық күші. Үшінші сұрақты толықтырып айта аласыз ба? Түзу сызықты бір қалыпты қозғалыс дегеніміз не? Ол мысалға бір жолға мысал келтіріп айтса болады ма? Әрине болады. Мысалға бір жолға түскеннен кейін, мысал машина болсын или адам болсын, ол бір қалыпты қозғалыс денемен жүре береді ғой, жеткен жеріне дейін, яғни басталған жерінен соңына дейін. Ға аралықтағы қозғалыс жылдамдық, яғни сондай нәрселер. Бір минут уақыт, бес сұрақ, екеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Дыбыс жүйесін зерттейтін тіл білімінің саласы фонетика. Бауыржан Момышұлына кеңес одағы батыры атағы 1990 жылы берілген екен. Нақтырақ айтсақ 12 желтоқсанда. Үшінші, төртінші сұраққа дұрыс жауап бердіңіз. Ампернің өлшем бірлігі ток күшінің. Сайысты жалғастырамыз. Аружан, кезек өзіңізде. Бірінші ұяшықты таңдаймын. Көрейік, бірінші ұяшықты. Сын есімнің шырайларын атаңыз. Міржақ Дулатовтың Оян қазақ өлеңдер жинағы алғаш қай қалада басылып шықты? Семей облыстық статистикалық комитетіне мүше болған ұлы ақын. Үш бұрыштың төбесінен қарсы жатқан қабырғаларына түсетін перпендикуляр. Өте сирек кездесетін Қазақстан қызыл кітабына тіркелген ашық тұқымды өсімдік. Уақыт аяқталды. Бірінші сұрақ. Сын есімнің шырайларын атаңыз. Жауап жоқ. Дулатовтың Оян қазақ өлең жинағы алғаш рет қай қалада басылып шықты? Түркістан. Семей облыстық статистикалық комитетіне мүше болған ұлы ақын Абай Құнанбаев. Үш бұрыштың төбесінен қасы жатқан қабырғасына түсірілген перпендикуляр бізде ол биіктік деп аталады. Өте сирек кездескендіктен Қазақстан қызыл кітабына тіркелген ашық тұқымды өсімдік. Жауап жоқ. Бір минут уақыт, бес сұрақ, екеуіне дұрыс жауап бердіңіз. Сын есімнің шырайларын атаңыз күшейтпелі, салыстырмалы, жай және асырмалы шырай. Міржақып Дулатовтың Оян қазақ өлеңдер жинағы алғаш қай қалада басылып шықты? Қазан қаласында екен. Өте сирек кездескетіндіктен Қазақстан қызыл кітабына тіркелген ашық тұқымды өсімдік. Зерафшан аршасы дейді. Ал енді, Мәди, қайсын таңдайсыз үшеуінің 4, 2, 6? Екіні. Көрейік, екінші ашықты. Бастауыш пен баяндауыштың арасындағы байланыс. Әдебиетіміздің ғылыми негізін, терминдерін қалыптастырған ғалым, 19-шы ғасырдың екінші жартысында Қазақстанда ашылған тұңғыш қоғамдық кітапхана қай қалада орналасқан? Барлық бұрышы тең 4 бұрыш. Қырат жазықтар басталатын абсолюттік бейіттік.
Дайымыз ба? Дайымыз. Бірінші сұрақ, бастауыш пен баяндауыштың арасындағы байланыс жауабы жоқ. Әдебиетіміздің ғылыми негізін терминдерін қалыптастырған ғалым Ахмет Байтұрсынұлы. 19-шы ғасырдың екінші жартысында Қазақстанда ашылған тұңғыш қоғамдық кітапхана қай қалада орналасқан? Семейде барлық төрт бұрыштары тең төрт бұрыш квадрат, қырат жазықтар басталатын абсолюттік биіктік 200-300 метрден басталмыз. Бір минут уақыт ма дей, 5 сұрақ, 4-еуіне дұрыс жауап бердіңіз. Бастауыш пен баяндауыштың арасындағы байланыс қиысу екен. Есте болады, жақсы ма? Сонымен үшінші кезеңді аяқтадық. Алда енді соңғы кезең бар. Қазақ қазынасы. Төртінші кезеңге келдік, құрметті оқушылар. Бұл жерде ережесі екінші кезеңге ұқсас. Бұлай айтуының себебі тетікті басып барып жауап береміз. Қазақ қазынасы, салт дәстүр, ырым тыйымдар, шешендік сөздер, тағы да басқа осыған ұқсас сұрақтар қоямыз. Дайын болсаңыздар, іске сәт. Бос бесікті тербетуге болмайды. Неге? Аяжан? Бос бесікті тербетуге болмайды, себебі сенің ұрпағың қалмайды, сен баласыз боласың. Деген мағынада айтқан. Қабылдаймыз. Жалғастырайық. Ат тұлдау дегеніміз қандай салт? Ат тұлдау дегеніміз қандай салт? Жауап бар ма? Жауап жоқ болса айта кетейін. Ер адам қайтыс болғанында мініп жүрген атының жалғы құйрығын күзеп, оны бос жіберетте өлген адамның жылында сол атты әкеп сояды екен. Жалғастырамыз. Бір бақытсыздыққа ұшырағанда, үй мүлкі, малынан айырылғанда, ауыл тұрғындары көрші көлемі, туған туыстары, мал, дүние, ақшалай көмек көрсетеді. Мұны олардың ортасынан бір адам ұйымдастырады екен. Бұл жәрдем қалай аталады? Біреудің басына іс түссе, көмек қолын созады, барынша көмектеседі. Көрші қолаң барлық араласады ғой енді ол іске. Аружан? Садақа беру ме? Қарсыластар. Жауап бар ма? Жылу жинау екен. Бұрын қазақта атып алған аң, немесе құсты кездескен кісіге сыйлайтын. Бұл халқымыздың мәрттігін, жомарттығын білдірген. Бұл салт қалай аталады? Білеміз ба? Қандай салт бұл? Байлау салт екен. Әркім өзі талпынбақ, басына бітер бағы үшін деген нақыл сөздің авторы. Аяжан? Иә, сен берді. Қарсыластар. Әркім өзі үшін талпынбақ, басына бітер бағы үшін. Нақыл сөздің авторы? Ақтан берді жырау екен. Сұлу қыз, жас келіншекке тыйышсыз даумын. Жалғыз ақ тал бойында мінім солақ деген өлеңі Айбаланың есінде. Жас жігіттің қыз бен келіншекке қызығымпаз келетінін ол білет. Алғаш көргенде Асқарды да Айбала әйел құмарлардың бірі деп ойлап еді. Сыр таратқыш көз ондай белгісін көрмеді. Үзінді. Қай шығармадан? Сұлу қыз жас келіншекке қызыққан. Енді үзіндісін оқыдым ғой, бұлай түсінікті болып тұр, не жайында екен. Бірақ қай шығармадан алынған, авторын білеміз ба? Кейіпкерлерді еске түсірейік.
Асқар дейді, Айбала. Жақсы жауап бар ма? Үзінді Сәбит Мұхановтың Ботагөз романынан екен. Жалғастырамыз. Тасаттық дегеніміз не? Дина? Көп уақыт жаңбыр жаумаған кезде ырым етіп, адамдардың Құдайдан су сұрауы. Құдайдан жаңбыр сұрауы десе? Жаңбыр сұрауы десе болады. Жақсы. Бастаңғы дегеніміз не? Дина? Ата-анасы үйінде жоқ болған кезде қыздың көңілке көтеріп, үйіне қонақ шақыруы. Ата-анасы жоқ болған кезде? Әлде. Иә. Қабылдауға болады дұрыс, иә. Бұл қазақ жастарының дәстүрлі сауықтарының бірі, яғни үйдің үлкендері жолаушылап кеткенде, ауылдың қыз-келіншектері сол үйге жиналып, бастаңғы жасайды, иә. Арғымақ баптап не керек? Жабу қуып жеткен соң. Ағайын туған не керек, аңдасып күні өткен соң, бес күн дәурен өтеді, ажал қуып жеткен соң деген нақыл сөзді кім айтқан? Аружан? Мұхамбет өтеміз ол. Қарсыластар? Жауап бар ма? Төле би айтқан. Жалғастырай. Мақалдың жалғасын табыңыз. Жұмсақ ағаш құртқа жем. Аяжан. Жұмсақ адам жұртқа жем. Дұрыс, жұмсақ адам жұртқа жем. Жылқатасы. Аружан. Жылқатасы. Зенгі болуы. Қарсыз. Дина. Қамбарата. Қамбарата. Қабылдаймыз. Халық берген баға бойынша жігіттің қай жұрты мәншіл келеді? Дина? Қайын жұрты? Қайын жұрты мәншіл келеді екен. Жалғастырамыз. Бұрынғы әйелінен көп бала туса да өле беріп, Дәркембайдың ең ауыр арманы бала болушы еді. Әсіресе рахым үшін, жаңыл үшін жақсы еңбек етіп, жаңаша күн көруді өзіне қарыз көріп алды. Жаратылысында өмірдің оты мол, қажырлы, күшті, санасы да қуатты. Дәркембай 60-тың ішінде қайтадан өз белін өз көтеріп, үлкен қасиет тапты. Үзінді қай шығармадан алынған? Дәркембай, рахым, жаңыл дейді кейіпкерлер. Үзінді қай шығармадан алынған? Жауап бар ма? Мұхтар Әуезов, Абай жол роман эпопеясы. Негізі Абай жол роман оқыдыңыздар ма? Иә. Yeah. Сіз оқыдыңыз ба, Мәди? Қыздар. Екі томы ғана. Екі том? Қыздар, сіздер оқыдыңыздар ма? Жақсы. Жақсы, жақсы, сендім. Жалғастырамыз. Жігіт жағынан келген қалың мал мөлшеріне шамалас кейде одан да асып түсетін, ұзатылатын қызға берілетін мал мүлік қалай? Дина? Жасау. Жасау, дұрыс айтасыз. Ермекіл деген қандай ойын? Ермекіл. Бір ойынның бір түрі ол, лай айтқанда. Ермекіл деп айтала. Білеміз ба? Жауап жоқ болса түсіндіре кетейін. Асық ойынның бір түрі екен. Ермекілді отырып та ойнайды, оны сақа ойын деп те атайды. Алдымен ойыншылар кезекпен сақасын еріп тастайды. Кімнің сақасы алшы түссе, сол ойынды бастау кезегін алады екен. Жалғастырамыз, мақал жалғастырайық. Сұңқар қиясын сағынат. Сұңқар қиясын сағынат. Дина? Балапан ясын сағынат. Қабылдауға болады. Шешен жігіт жол бастар. Батыр жігіт қол бастар. Кімнің сөзі? Дина? Төле би. Жоқ, жоқ, жоқ. Би емес, жырау.
Мади, Бухар жырау, Шал киіз жырау екен. Төртінші кезеңнің соңғы сұрағы. Жас жігіт алғаш жолға шыққанда жасалатын бас қосу. Мұндай бас қосуда арнап мал сойып, немесе сыйлы мүшелер салынып ет асып, ойын сауық құрған. Бұл алыс сапардан ат көлігі аман оралсын деген ниеттен туған екен. Бүгінгі қазіргі заманға қарағанда енді әскерге шығарып салып жатамыз ғой ер балаларды. Бұрынғы мен алғанда, қазіргі мен алғанда мысал келтіріп жатырмын сіздерге. Сонымен бұл салт қалай аталады? Тоқым қағар деп аталады екен. Құрметті оқушылар, барлық кезең аяқталды. Олай болса, жалпы ұпай сандары. Сонымен сайыс аяқталды. Құрметті оқушылар, Зерде интеллектуалды ток-шоуының келесі кезеңіне өткен үш оқушыны хабарлауға рұқсат етіңіздер. Төрт кезеңді қосқанда Мади 10 ұпай жинадыңыз. Құтты болсын, сіз келесі кезеңдесіз. Және де Аяжан, сізде 11 ұпай. Бүгінгі сайыстың жеңімпазы 35 ұпай жинады. Дина, құтты болсын, жарайсыз. Сәтті. Аружан, ал сізге айтарымыз, алтын уақытыңызды бөліп, осы сайысқа келіп қатысқаныңыздың өзі жеңіс. Сол үшін сізге үлкен алғыс білдіреміз. Алдағы уақытта ұлттық бірыңғай тестілеуден сізге үлкен сәттілік тілейміз. Қадірлі көрермен, осымен бізге берілген уақыт тәмам. Келесі эфирде жолыққанша амандық болсын. Оқып жүрейік, зердемізге тоқып жүрейік. Сау болыңыздар.